Алматыда республикалық шетел тілдер олимпиадасы өтті. Білім сайысын шетілдер және әскерлік карьера университеті ұйымдастыр. Елбасының жастар жыл бағдарламасы аясында өткен жарысқа 12 университет, 21 колледж және 26 мектептің оқушылары қатысты. Олар түрлі сынақтар бойынша шеттілдерін қаншалықты меңгергендерін көрсетті. Ана тілі жан, шет тілі болашақ. Дәл осындай тақырыппен ұйымдастырылған олимпиадаға 223 үміткер келді. Барлығы бірнеше шет тілін жетік меңгерген өз оқу орнының үздіктері. Олар ағылшын, неміс, француз, түрік, қытай, араб және корей тілдері бойынша өзара сынға түсті. Біздің мақсатымыз жастарымызды болашаққа дайындау. Елбасымыз атап өтілген мемлекеттік бағдарламасында 2025 жылдан бастап ауыл мектептерінде Қазақстан бойынша жаратылыстану пәндерін ағылшынша жүргізетін тапсырып отыр. Сондан біз де балаларымызды осы мектеп және колледжден бастап жоғары орындарына дейін осы тапсырмая сәйкес шетел тілін меңгеруге өз үлесімізді қосып отырмыз. Олимпиада 3 кезең бойынша өтті. Бірінші айналымында үміткерлер тест тапсырып, жазбаша түрде грамматикалық сұрақтарға жауап берді. Екінші айналым ауызшасына, ал үшінші кезеңде түрлі ғылыми жобалар ұсынды. Білім бәйгесіне қатысқан жастар мұндай бәсекелер бізге серпін береді дейді. Осы олимпиаданың біздің болашағымызға деген өте маңызы зор деп ойлаймын. Әсіресе шет тілін үйренудегі маңыздылығы өте зор. Біз осы олимпиадаға қатысу арқылы өзіміздің ағылшын тілі деңгейімізді көрсете аламыз. Жастардың ағылшын тіліне деген қызығушылығын оятуға бағытталған олимпиада алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Тек республикалық емес, халықаралық деңгейде өткізу ойда бар дейді университет басшылығы. Себебі бүгінгі жастардың білімді болуы және шет тілдерде еркін сөйлеуі болашақ үшін маңызды. Амангелді Тетханер, Жан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.